Бүңү бериге. Сасыңаттан өң бордак үһәбли улугар олонка хыга сагаланы. Канды тутулды бада кура. Аңа бастыкы туту. Аны тип боро булат. Бүгүннәргә оңсту симәни кракайтар батаган ситәрен үмүрдәллә. Жүкүскө корат бүгүннәргә комус килбәер киеннән болды. Кин болосы ди сака театрын кең орагайын этиген дорган ийли эргитте. Bu at tübehek mene ki ılınar ata bul batak bu manı hayan dağını bu kurduk uluhan mizmurudun etkine tahım nahtere hendir tümüklerinden berilir. Andoydu ata homuşçıları etigen homuhucuru hüten virtuos homuşçıtı tallılar. Üle ne diyalete tümüklerinler dere Respublikağa muhette yurbahara turda amma luhun çakır nehilegar etin ne akçalgan tühen elbe oğlu cekergen oloru cetomaydı. Emme visakabortuna linye kiren stiralne maşina vıtın Espitete onunla vodnay avtomatta gatıp dikke on tukabı toğa tepitete. Keller nedelaga emmiye etinne ardaqtar sağa serin bahayar öttügar tüherek ütüldür. Gornay luhun bes kölün oluq toqtara ırasana anıştı büt, sana sırdık oskolalara jeng çakçı tutullar sandara jendeyer bolla. Federalne bücetten üpkaçı körüllen, respublikattan üpkaçı körüllen bayıl bu manna bes kölügar adamay nehlegar tutu hağalanına. Tutuğa bedel ettes bitterilte kimiyle artık ülkelerinden bahçe tutulup dağılıyor. Ana ağaya konugunan bülülür sol 170 kilometre gər sana bəğü sağı toğır poligon tutudan sağlanıyor. Kire sol bıplarına sağlıkı tahtanın aprağı ülkeşke traktan turatıq bütüne onunla tutulur buluyor. Sana poligon ületin kanlığın büyüğü ılcı büt sehili kapsi. Bu yıl kağını da sıllarda ağır Respublika ürüne ütümen elbaq uyarak kıhıda kapitalini örümüne barıda. Kuta tutuluğu attan lori batak mosta bu. Olehin bir karatık tiyerem ara bar batınıyın könderer sığıltın tüm bu. Hala mosta murrugı bağır mı? Opsay 200'ten taksa skolağa sanat tüylet aparatura. Respublika köngül tüstüge sübelir trenere Hacı Murat Gatsalav kalan Saqasirin sümerdik hamandata Rusya şempionatıgar töhebelemlerin boğuştör turuktarın sınaladı. В целом команда и физически, функционально, и технически готовы. Чемпионат каким нягкотыны ылыхтарай. Масреслин 400 анду дита чемпионаты гар саңа металь комплеген Джон Серге жүлүгар тахардылар. Бин илинден бу жүрүлө спортивне терехени ытарга беленмит. Быйылгы металь уратытта олонкого орто дойдуну араңа чылыр, сир дойду барга байын сирейден көрдөрөр. Ал лукмаз быйытынан оңголубут. Эге республика сүрүн сонларын түмен тахарар күнтөн күн информационный бериник ороо студияга мен Алексей Семенов Лелибин дороболорум. Кредитга кагатан чоргер хүтө маны күннөрө сатылган кыңеркимиз үрдү нокторун ого кайдан ийлерген серияга хүрдүгө айларга сүгүрер үйөлө күгө тутубайт. Билигин сахасерин кая дохугор өрүң тунак ыгылдан эдеремен жон түлгага түмчер. Народный поэт Наталья Харлампиева эпитни Kız keteher ıhığı sana tanas keteheri, jaktar keteher ıhığı sana ıtarga keteheri, emeksin keteher ıhığı sana bulat banarı. Ondan bugünlerge saka sana Allah talahar, yetillah töbürünnen tüm serserinden olonka ıhığa tüştener sire yühebil uluha bolar. Ulu olonka armalı bağlağ tenke teyit kurduk sire diyen silihe mutuga diringen, ulağa Allah kem uarğaların öngelen bugünlerge ulu tüyen kellağa. Olonko diyen sandara sakaloğa sırdıkka jılura ütüyoğa jılığıta. Ol ihin kihay mahtılınan uusuran çuluğu çoçuyuta bolan üyeretiller, ırıtılar, targanar. Bıyılgı olonko hığa üyehebilige 5-19 günden sakalanan ırahtan çugastan ılcıtları tümüyoğa. 15 beliye soltalağ tühülge bolan üyehebililer turumutlara bıdanlata bugünlerge oğustu simeni Kırakaytar batağa siteren ümürüteller. Iğığı saka serinden ürün künü körüsön, ayılgı ütü küyün ingerinden üyörön kötön sağlıqtıra. Ol kendine sağ sağınan salganan ohuqay ırı toyu koroyuttan tutuldu oğa. Sihli, ühabilite ustur bölük bir sürettan. Bisekka. Nehilekke mağnı gıdın kere ılcıttarga ambastan kayağındağını nehilek tas küstüydügar karaktara katanar. Sana oğu bula hakatıttan stadionu dılı kiyirige oyurhege sınyalan mesten oğulla durar. Pertprinimatel Leonid Afanasyev brigadete ülelir. Manna barıta mahanan tutuğu boluğa, Хачыллар, сырдар, сүрүнөң оо күтөтөн арметирөрдүк таак ат болууга. Онтан нелек кинигер турар таас аты жетигер 2 стена тухары мурал урхуйду сылжаллар мандан жогускай кораттан 2 худуунүк үлөлөр. Үйе бүлүгө кергети үлөтө дедим нактык барар. Эбе күндөрө жөнөкөтө дөгөр төрсөн, осколлары жасатыр кытта төрсөн, нелене
нелерге темеди көрдү берсен, бардык келле, билин олор дүйлете бара турур. Тилти барда эпит эттек битне келен көмөлөн илиятак болан, үйөнө атастаган абыргы жаллар бары. Түгәхтәй алаһагар кирегене электр балаганнара телгәләрен кергәтә салҗаллар, үһә билүне һәлеген балагана арый уратып булар. Бене волланы иһнән благоустройстволах 6 до 10 размерда, онны бу манны көстөрүн курдук сыбах булла. Бу билген манны тротуар иген оңгуллукта, ал тротуарын хуллан чүбат манны барты керген. Хаңала сулуугун нөмүгүн эһлегиттен бежирыктаг Валентин Соломонов бригадете бес болан келен İl tümen urahatın Uran Design Studiyattan subpodryadka dogobarda hanılan turura salcallar. Manlık tanıllan komullar uraha manlaygı bolar. Atı bu uraha diyen, kandı tutuldu batak uraha. Hanga bastıkı tutu. Onu eti boru ola tutu. Tehen tutuldan tıkan arı. Başti gelle tutu. Eti gelu. Atak eti 5 yıla tağladı. Primerine. Onu hep de cihla akılatın terbit, ağız cihla materyal kibit de hağla akıt. Onun için bu tümör yukuhan arıp. Bu bilikket elgen oyutun yiyilen kras kalan. Onun ile de beyni biter kolu var. Uluspüt terelitelere anamıt telgehelerin belemniyiler Zamay Elbek Erkuhunnağ onunla ulaşan terelite komunaline kaha istiba. Edine formala akıtı eti urahat urabıt. Onun için Telgehelatı bit, onun ötesi balagan turuddu bit, onun ötesi banlıdır bütün telgeti bit atın, halamalar bütün illak bit nettin, tühülge bit belen bulu de. Onun ötün, kas iti masofkağa, repetisi akkritiyaga küştah, ötü Ercan kollektivi bulabı bıhtınan, Ercanları ötün, tühü devitlerin barısın bire turabıt, kıtta turabıt. Күнде республика лохтоқтыра үйе бүлүгө болар үбүлөйдө колонка хыгыгар ытык маанылы жат болан келер кетин күйдөбүт. Валерия Залтырева, Александр Адамов, Күнтүн күн, үйе бүлү. Этинин таһынан олонка хыгын кемигер бүлөрүскө 13 паром устога олкурдук сунтар устия. Киреста мирнай күндөдө оны үйе бүлү хораанынан техника каргы өскө абетиндан 10тан сагалан 4дөн 2 машинаны бир тегенен тенер паромдор сүйрөктөрө. Онтон паромдар сырыларын арта бирди час болуга этин таңнан хетте кырагым талаан жону тахар уалар устуктура. Билиңи туруунан кытылдыра бегор көтү, туалеттери туруру онна сол белелерин саңардалар паромы кетерсиндерге видео камералар уяндылар. Маны бартын кибиде де үлхеттер местетигер контроллоктора ылдыттарга табагастак болдун ден паром сырытын кетилге паромы Якутии ден мобилне сыгыры бар болла. Үйәбүлү добун түһүлгетиттен туймады кочутугар келлакка бу ытык сирге эмие сагатөрү түгөн баргардар үгүстөрө эхнетилдер. Ол онтон биддестере ан дойду ата комушчуттара эдиген комуху жүрүхтер жоро түмчүлөрө болду. Ытыс ымыта болбут музыкальный инструмент дикти күчтөк дилдер. Оннор ыргы бургу хамыл бит кини комус кутуллар дорғону этин ханын сыластынан кара жайттан карыстыр үтөрдер. Билен туран омук омук хомухун арастан остор баалар темир мас бамбук мос хомустар олгынан баран быка инструмент хатан тылын арастан тардан хомушуттар сери дойдуну олого арастан тыгынан коюялар сырдык сананы сагаллар онон долгуер жокускай көрөт бу күндөргө хомус келбер кийинен болла кийин болосоты сака театрын кен орагайын этиген дорган ийлер кидден Arasirtten regionlardan kelbit talanna bastınları kılba kıtılık kılgıras kırıtın aksım at tuyağın bitgires tığın otmaz kolkutuyen suğun uğrun üreye ustar suyurgun tığın ütükten köy ürdükke kötüttüler. Onu tene homus arahantardan barcağın bilhinleri homusluğundan kepseti ırtı targanna. Etiyenle terehen samay uguyar ınıray tügenlen andoydu virtuos homusçutun talıyıp olla. Сәтте раз дойдутын этенне Россия 11 регионуттан барыта тутағыз кытта ачып бастың виртуоз хомышшу татыныларга 2 күн егер талаанларын сатабылларын көрдердүләр. Франц кумпул бәрсәдәтілер жүллүр сүбе қара маңнайгыттан бастыңы бұхарар устығын әппетем. Олгынан баран чор бойор чағылхай хомышшу цимбир тута биллерден белетәті. Все-таки это не так сложно было, потому что те, которые действительно очень сильно выступали и играли, мы пришли к общему мнению. Жүллүр сүбәчилеттере бары бир санага келен тогуз хомушчукка виртуоз атын иңерер быхарыны ыллылар.
Олар истергер Индия, Япония, Кытай, Киргизия, Австрия, Хомсюттара. Итене Тыва, Саха Республикатын талан ақтыра балылар. Саха сереттен бұ үрдік аты ұларихин барыта 9 Хомсют күтті бұта. Онтон үскихи Варвара Степанова, Нариана Рената, оны Эркин Алексеев виртуоз Хомсют атын сүптілер. Эн бир касбиде хомусчут, манны күрәккә киресер булдыгына. Ул ата манны үрдүк тагымга кием, жулгом ден эн бир ис аналах булар булдыгы. История бүген сегеттәккә хомус анды дутагы түгәтә эрдә тәһинчә 1901 итенне китенчә 11 сыллардакка үтелдем. Туг барыта үстәг диллерне ите ытылыбыт анда дутагы түгелгәләргә сахалардан үстү кихи бу үрдүк акка тексибитәм. Быелгы да күрәккә үс кихи ите аты ылан сөхтерде. Кырыжы кити сахалар бир бар суык национальный инструменттыгар ураты истин сыхынак бут белете. Комос жүрүскен тыгар сүгүрүен кең далахна карас тирэхнери табыт. Бел космос куяргар кытары тахаран берт кыра комос путун андойдуга жере хитебит. Олы хин атономуктар сахасырын комос кине диен билинеген билинеллер. Бу тахымы ыхыкты бакка өссе кең далахнырга диен быйылгы күрәккә эттилер. Бу комос музыкатын каннык саланнан каяттынан илжебарыга токударын атылар. Онын бүлеге көлөнө жан, бүлеге дар көлөнө жаннар үлүлөрө хамнастаргар бүлеге көлөнө жан көмөлө жакпыт яны. Манисерге быйылгы күрәккә атын дойдулардан кыттаачылар интернет теминнеңү эми кытыннылар. Урукку күрәктерге холотокко биги география бит үсе кеңен берди. Уны мен үйрерим ден бар. Бу быйылгы күрәккә андойду арас омуктарын, комустарын тус-туспа традицияга оңур комусчуттара кытыннылар. Онан күрөтчүлөргө дагы, кыттаачыларга дагы улус интерегине булуктак. Же күрөтчү жүйлүр сүбөсөң эритен бехире билен албыт 9 комусчут салгы ханык кайсханы тутуктактары дегенге биллиле комусчут Спиридон Шишигин санатын үлләстер. Онда бу комус тугар хайдарын тугар ишраттан багаран туран үлелер ки болар дигән дип. Атын омуклары мен барлары бәйләрен мөгәшләреннән әти телендәрен әрәләре көчтер бугырыгә. Онан оныттан бит туас болар дигән олыгын улахан әпкәтнес. Бу күрәхенне андойдыр дөнен опсая уанагыз виртуоз хомушут бара. Оттан бүгүнгү кыйлактары ааган туран кинилер аксандары хүрбе хеттега дирелбете. Онан хомус абылыр күйе кыга жоңго сергега өссө тиимти өссө кеңник ихиллер аналланы. Иван Яковлев, Григорий Николаев, Павел Пахомов, Саха Сере, Күнтен Күн. Онтон келер өрөбилдерге туймады хыга ыйтылдыга оннанан бары түлгелери көрдөрөр хайыскатын ер 2 гиз анал тахарытын оңордулар. 2 гиз браузерне көрүңөр үс катынга болар үөк тоо бар терехне барда кидде итинисерге 1 тынча местелак палаткандан сытар булахакка оңолунда манна санитарлык точкалар суунар сиддер она туалеттер тутулунлар санатабын туймада тонатыгар үрүн тунах хыга бассейн хүлбе бе сүлбалта күндергер болууга. Салгы кылгас реклама токтупту. Эгине деле түмүктөрүн таары күнтө күн берини көрөт, берин Алексей Семенов айтабын. Үлөнө деле те түмүктөн нердери республикага уахатта юр бахара турда, мантан агыга сир кырсынан умаяр. Бәтинсе күн тургунан эби алта уюр бахара бир сукка хигер биллибите. Бу барата холбан бүгүн 9 гайенне сирисете. Этини таһанан төт бахар агас ходуга сиддерге белетенер. Уту умулуннарыга 200-тен такса ки үлели исылжар. Бахартан серахта булу бравлатын тутуу туунан сокоңга килбит көннөрүлөр үлелен сагалатылар. Ол быхтан бахар таксаргар бай дол умайытыгар, эти түмгер ки эшейтигер буруйдак жон бехон тынча доонаста сирей урбанет сүз терилте агыс үстүнчө солкобайга дери сумма истраттыныга. Онтон этилибит эбрабланы кехи түмүгер биремит кихигер кандык чейдагына бетер сырдык тына быгыннагына юридическая сериддей 2 миллион солкобайга дери истраттыныктыра эбетер үлелере үсүйгө дери токтотулууга.
Besin 14 günüger ammaluhun çakır nehelegar etingnaq çalğan tühen elbe ola jekergen oloro jetomaydı. Onu tahanan ügüsül elektriçeske tuttarmallara aljandan. Beletan ettaqa bu günlerge Respublika ügüs ulustargar etingnaq ardaq tühe turar, bıhaq olan manlık gün jıl besin hülbehiz günlerge deri satılığa den sabağılırlar. Sehili ustar belöpüt materialıgar. Мария Индекенти Шопилевтер 2-тыгынча 16 гылла Калягинская улусага жиятылган өрөмөнүнөн кирен олуксуй бүттүрө. Бехис үс пастака класска беренер оглор доктор. Мария Николаевна олуктагы жалтага специалистинин Индекенти Кентивиш ветеринарынын үлөлүлөр. Еден соочу кинлер Аллаха жерлерге раңнаты. Багаха күнүс 5 жаска күстө ахырдык 90дык келен подстанция 90 жерлери бирдери күдүпшене түспүтө. Олуктаг баарына этирет суалдык келен же көндөйүн баха бүттүр. Оларын бир мал салтанга саппорту бата барыта уакка болчанна. Манык случай беха чакырга ыамын сүрбе бир күнүгө рамя таксыпта алынна жаннар дилерге рамя бар болгондор быха аттыра. Анна беха ките кирен эме высоковольтная линия кирен стиральная машина бытын Эспитете онна водной автоматтагы тевтикке онтукабы тоо деп битете. Анна жевтер баары тевит хорошошто. Нехелек битигер отуттан такка кихиха водной автоматтара, телевизордара, бытовой техникалара тох бардыра барта майбыт. Маннык дальнейшем хатламатын курдук. Үлө барыннада Yıllı olarak kirillinler ona Alekseyevdir gelirgar bu yedən eme xorumnulağ bolla. Onuqa günler gelirgar bar bolanlar bahartan bühammıttır. Edin hep bir de üstüak bayılık oluq. Ökerin harazı bu ergece bir oyan kiyip bilim. Ara kiyip bilim bu umaya gaitur oraydı. Arda uudun ağlan sabah hân kaya hân kada umurlar dıgıt. Tünlük bin tasat tülün ayatta. Onunla valla ana ıstırapiladın ayatta. Onunla Вот килер өттүнөн мыла дем умаян такыбыда. Оно көрөн туруп болом харазы умулдары. Ката тогу да бери пробата үйүн барда бастана халы. Угута көкүттан мака көп болду. Улус чалтыдан хамыяты мештетигер таксан эмсагалары тыллары кытта көрсүн. Хоромнуну ага үлө сагаланда. Бахар беричинетин туста болмон шалактар бахар ыктыра турдага. Сүрүм беричинетин тохор откай замакания ден. Гран барата те опутугар Daha ulakan toh nehele kurduya problemi var bolla bolla. Öyle gittik bit nehele gine tabi jammatır kamele yok bit. Onna tabi he halal tağa toh targa metro sok bit. Bir nehele kattı. Cevatta tut. Nehele kulus cihaltalara şüpheli oftarga sana cihat ottalar gar. Anal fonda teriyen kamele hırkıyla lehek bitken erenlerler. Manlık bıhılan katalanmatın tuhugar uat sitimin teriltetin öttütten tustağ cihal mire ılıllar gar irdebil turuan nada diyen oluqta oktar bağı sanalahtır. Саргалана Харитонова, Илья Лыткин, Саха телевидениете, Амма. Не дай огня ден, проектир бөлөк бахары багытнын умуллары жоңго анан видео сүбөлөрү батаарда. Бу оту боксуга тухалак болодон эреннерлер манна сүрүнөн багытнын барар жоңго үйөрөгө теридилер. Этенди курус автордордан биддестере баарына час тутак үлөхөтө болар. Сехили келер сюжетке көрүн. Kulgağın monunun ayağın diyeki dağayan koyu buruğa çaçay bütkeye tığınarın tığınmatın itinlik iyiliyiler. Salgı türgenini kömün oran öz suak sıtar kehini bettek ağlıq tağın. Bu manlık anal yurakları Neday Agniadiyen etiret uğulan bağırı bağıt tünen umulurar jonga targatır. Tettik ustuğlar ıksallah tügene kaydaq jahanarga aras elbek sübeleğe. Oluq tahtırı. Ağuhum bırıhın. Acaba kehin yavad yürter gecen. Tak toy dakika bu bir hüye bitigerde elbek çon bağlaq çon ton yeminle bahar sürün duğun bilbekkeler taksallar. Bu yesli de boru voli star da hepteğ bilini ılan bardaklarına toh bahar sana ağıya den erine biti. Kırcık kıyık suğunu toğız alır otu debigi somullar bakın. Onu tuhunan albastağ, uat tüyün utuyer, ıhahtanar kıyma soğuruyer. Onu taba tutan, utarı uat anyan bebe etin karsı hınaran kaptatallar. Frontalная часть пожара, голова, не так же можно
основные языки пламени идут огня. И опасные участки также являются карманы. Cemanlık ıksallah tügenge video ustularga körbütün istibitin öygör çağılız gınan kiyi söpke tuttar. Medizinski kömünü oğuru anal tiyahnikanan satan tuhanı, kolabur uğun şulan gınan uğunu ıstarı onton da atın tettik sübeleri üst çaska araran killer bitter. Bunu çalı ihiller ereri anlıgar sakalı suruk süren tıl bastak. Этих видео уроков они еще должны будут пройти тестирование. Проходят тестирование онлайн, и там же по итогам набора определенного количества баллов они получают сертификат добровольца. То есть они уже сертифицированными добровольцами становятся, и, соответственно, упрощается работа как для добровольцев, так и для специализированных служб. Аспыт сайын Жон Сергей көхтөктүк турунан уурбут кары оту сабатып путам. Көхтөнү Харстан сүлбеки тынчакеги түүннөрү күнүстөрү үлелепти. Быйыл дааны улустарга этереттер терилген баалак жон түмүстүлөр кинлерге бу видео үрөк оту умулларыга тухалыга. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Чекускай. Мы недели горной улухун без көлүн олохтоктора ырасана оңостубут саңа сырдык осколалары жиң чакчы тутулдар сандары жендер болду. Ол күрдүк тас кыга бөгө атактарын түһөрөн бүгүнтен тутуу тигинен барыга. Санатар боллукка без көллөр осколалары эргетин итенне былырыңы көрсөбүт ал жаркайдарын учоттан турун республика салтата нехлекке саңа тас кыга тутутун президент Владимир Путинга турусубута. Билен турана саңа сколаны аныгы ирдебилге жүрелән оңроқтара бес көлін жоны оғылыры үйнер сайда артыптара арылынна. Аны билген бедерет тәспиттерілді кемелі ақтық үлелеріттен бұхачы тұтылықта. Онтон бұ оскола ұқылата ұрылар үйрілі ақтығанға Эльдархан Айсен Николаев сыртта. Себеске союз герои Владимир Лонгинов атын сүгер бес көлін агра хайсқалағы сколата Тердан сыллағыды тұтылан үләға кирбіде. Ол кемтен эргерен тымныйан өсө 2016 сыллаакка сеттун брыгына карбак туруктак диен аналка мыхыя быхарбыта. Оттон саңа скола былан быхытынан 2-тынча сүрбе 5 сылтан эре анал тосколунан тутууда сагаланыктага. Онуха былырыңга ал жархайдаак быгылан кенне дойду республика салалтатыттан. Бес көлүн олуктоокторун өйөн тутууну аппакка быйылгы сылтан сагалырга жахал келбиде. Беге дойдубут президента Владимир Путин былырын социальный инфраструктура мекемелүү актак бетен жахал бербите. Оу быхары чечитинен билеген федеральный бюджеттен үпкачы көрүлген, республикаттан үпкачы көрүлген быйыл бу манна бес көлүгөр атамай нехлегер тутуу хагаланына бастыгы своя түһөрдебит. Бутун тутары бут белем турабыт. Бу оскола территориятын комуюга оттон тух үлөбө ата бар бута, комуй бутут ырастатыбыт. Tutuhutlar emi erdetten kalanlar bu tula ettiğim barıtın agradatın belemnen canları nakalan oğulur. Manna üşügey sana diyeğe üşü üşügey bilirler de kiyen eygeğe oluqqo belemnek ücretler ulatarlar agar bağasana alaqbıd. Тотуну союз ИСКА хачактамы тепетинесте ахтерилдейлир. Эбие киз баранын кыз устата коллектив төрөп бүттер сыныян тутачы компанияны кытары быхатчы өлөлөстүлөр. 2 менде менне 100-чаттан такса квадратный метр енне толору хачылыылак болого. Тагынагы ого эткан өттүнөн сайдыгытыгар тоголанмыт балахаккалары жогус архитектурный тутуулары серге. Оскола из оборудованиятын толору тутачы компания хачыы. Кытапка билим меха. Кран, погрузчик, КППР, материал тагадылар, самосвалдар, мен кумак тагадылар. Самосвалдар бут 5 штука, ППР бут 2. Булрын беге бу восстановление мерилеп бит. Эти 4 жеты пуппут. Мой бителер, он барата местный жандар алгадып бит. Ол жандар баалар эмнетте бир үлөлөп. Үлө хамнас тупсарыгар, оголор үйрөнөлөргөр табыгастак болу дияныбын тоожу такан билеген мастерской бут туспа столовой бут туспа даже таккан агы жалдар үйрөнө жалдар деп курду олиген эти санпинда ирде билинен адаммат анан бир барда бир жага кирен бир жага бары үлөлөр бит камсыр бут үчгөй болу деди алыс үйрө бит күйтө бит эрене бит аты жаллах бутанна саңа сколатталарын алыс кете бит Hattis klas var baskola uyarın yapmaları.
Республика онна дойду салалтатын быхачы билеһиннәрнән тотулдар әбиек улуска бастыкы болар. Саңа үрәк кыгата келер сыл төрдүскә барталарга селеген ситен толору үләгә кире. Адлена Тастырова иде Наговецина күнтән күн горнай бәскөле. Эге күнтән күн берен көрәгәт билген кылга сокта булкәнтән бери бит үс агар кирәк бит. Эфирге күнтән күн берен көрәгәт. Сайынгы кәм бияқа сағаларға ордық бұл жақтақ, ототты бұд, жет ұтта бұд, онына сол бұдын оңызта бұд. Сыдам сырыны қачер көні солыры оңыру білген енекін көңі тұрар. Болың қалын әреден бол баққа, бөғы таға, ұғын сыларға алжанмаққа, кәхімекке техника су бұйырын күрдік оңғылықтақ. Деп өттігір, Нюрбол ұғыр бүлі федеральны солығыр капиталіне өрімен үлеті салғанар. Үлені Рик Автодор тендері кейін Нюрба чаппанда икердігір солың орасылдалар. Солу оңырачылар күні баттаға трасы ұстын аспал ұралар күнге километр кәріңі ұстала кәтчігі бүрі елдер. Үләттері кітары Роман Савин әпкірсен. Үлі қамыдың білісті. Рик Автодора акционерное общество бүлү федеральный суулун капиталына үрмөндүргө тендер кылган үлөнү ыйтар. Биригин үлөн Нюрба чаппанда иккардыгар барар. Аспаллыр техника күннөтө километр кериңне суулу оңоро турар. Ирдибил быхытынан суул икки бүк аспалланар. Суул оңоротугар бай опытта мутуалаттар нәтиже кериңинен үлөлөрүн түмүктөн Нюрба кварат уусаларын аспаллыр кылсыктара. Он үлө үчү дыбара турар. А хастардагы саңаттан бир гылы бир теники алабет. Он экиттен кеһе тагыс кыл. Otan ahar küskedi danık tüm hemen arkadaşlar. Nedelinden hobur popolu iki günden onna iki soy barıkta. A bir palasa üsanar metre olsa hette iki nerobba. Үле түргендік оны қачысты балақтық барырғар чугаханнан аспалыр бит онұр собот бары түхүй болар. Сменаға тақсы бұт техника тоқтолы суақ надалақ материалы ағалан берен үле тегін бұспаққа барар. Беретен әттіқі бұл частықа қапыталыны үрімінілеті бар бұта екі сылы болла. Үле бойынан толары бүдіқтіқ. Бұлығы екіға тоқтақпын асфаль кені. Әтті әң арт тонна, тоғыз тонна, онына рабочий айттырым, бестер, бір машинист, әтті камазист, онында бір мастер. Ағай, километр қалан тұрар бүтіе. Километр 100 бұған қалан тұрар пористайынан, лотнайынан 100 километр 500. Рик Автодор терілті бұсайын бүлі федеральный трасса өссі қазды участығар өрімі өнілетін ұйты. Маны тағынан бұсайынғаттан транспорт онына сол қағайсты бәді министерісті бәді. Нюрбол ұғын жағалтырын кітір қолбы хоқтағы бі лотнай проекторынан. Улуғыс нәхелектерін кейін улуғысаларын аспалылағын өдәлі. Нюрбайғар болдағына аукционлар болы тұралар. Отын қолы бұр туаққа Мария Романова деген ұлысаға аукционы көйбі пыт. Оның аты Манчары ұлысы тұр аукцион болы тұрар. Мария Романова болдағын аттан әмелілік тәк біт. Оның аты пилотный проект. Иті Нюрболуғын бағылыға оның бейінсіне өтінен туақ софинансирование бәрәдігінен Минтранс оның Нюрболуға туақ правительство оның Нюрболуғын бюджеттан софинансирование бәрәдігінен нәлінелік, күра нәлінелік бұлнарға туық ғындыралың ұлысыларын асфальдық тақ бұд. Бұйыл болдағын үш нәлік. Ола ол күрдің сөйлі нәлігер, Чаппанда нәлігер, онына Антоновқа нәлігер, Октябрьске нәлікті үш сүрге асфальдық ұрық тақ бұд. Толымен аукциондарын кәте ғайдып. Сәтті метрі кәтеттегі аспал Нюрба чаппанды иккардығар ұрылан бүтін ұй бүтер дері туараттан кейлі соллар қолпы хоқтарының ұрықтары. Ол кәнді бригада Нюрба куарат Манчары Комсомольской ұлысаларын аспалды. Онан уолаттар күні жылы баттаға үләлерін тәтімерділер. Роман Савинов, Геннадий Матвеев, Эдуард Асилев, Сағатыр Бүдінеті, Нюрба. Анаға яқынығынан білілер сол үрбе 70 километрігер саңа бөғі сағы тоғыр полигон тұтуыта сағаланды. Білінгіті манна өт көз тардылдан сол есен ұғылдан тұрар, бүкіндерге тұту материалын тағын сағылықтыра. Бұлан бұғытынан тұту үкі түхі мағынан барыға, басты кетабы бұсыл 400 кварталығар түміктен еқтақ, полигон бірайығар сұрыларынан манна сылғы 105 түгінші тонна кітанақ бөғі ағылан тоғықтыра. Оннанан анал кердәк, расу сүйрер қанабатын оңырықтыра, етіні сәрге үгіз тұту онна бөғі тейін ағалбыт масына ұйығын кемдер яғын бар болуға. Бұл полигон тұту тоғып сайынан үкке тап қарақсан тұрар. Бастығы табығар үкке карты керер. Қаз бір картыда 360 тонна хранения керектәк. Оны тағынан үші вода чесной ден очистка стоков бар.
İki prutu tulluqtaq, bir kiddaq ugeni, bir rastamut ugeni, prut regulator den bolalar. Ol tağının xos bitoy çağı den bar. Beğusağın ardır ona ararar stansiya tolır ületin xamnağın tuğunan bugün Айылга хачатымы тәпетнесе актерлекте генеральный директорын Владимир Сыромятников кытта көрсөн кепсетти бит. Владимир Владимирович төкүннән. Төкүннән. Я бу агая кунуктагыта сүз бегин тынча тонна кытанык бегү нар дир станция тутун тугунан общественный истиги болан аста. Бу станция осынан канда тутулуктагы кини кайда хөлөлөктагы она каңтын лагерия. Bir iki tane şehir bahallaka konsesyonla anlaşmaya giden tersi bit. Onna ite bu nardır stansiyanı tutabildiğin anlaşmaya tersi bit. Ol bu gitin ambulagana bir bilgin uçastak obupit. Ol uçastak put bilgin bardıgara pitir bolla. Ol uçastak put bilgin ambulagana ite gres 2 үйе турар, сүрдер турар, хайвот үндүгер турар. Объегин тагар, онтон төсүс чыккан ядрахинде ахырга участок алмат бияханны тутар, тутарга проекти жоот. Бу общественный хекте көрсүйгүтер Джон Ордук түгү итагары топ опрого берери уна тухатил ахтыр. Общественный истеге булганы бие основной токпот эти экология тогна. Бие объект пыт төгө айылганы карастырга үлөлөтөгөнө токкада мехдевет токтогона ороону оңорбот гана би ол проект бүтүн бесиндер дебит онна итинде улагана би жокускай корот билген клорати бөгө тахар машиналарга технология бүтүнөн схема бүтүнөн бары би хакалыктыр. Ол кенеттен биеха сабылах сер егер сөйкенер сөйкүлдер ол сөйкәбитрин кенеттен дә бехелин ятыр киреннардан тахсыкта. Станция осенен кандык бөхтөрү арарары уны нардымыт бөх салгы ханда барары. Бары материал тохтар була, сырьё дем була, вторичный сырьё дем начал такка. Ол булан эти пластиктар, мас, темир, да. Ол барта икистен тоңдылын сөп, колора бии мастан альтернативное топливо деген, да. Олады бии пиллет, шипа, тохтаганы пластига хох мастан, аны бии хаме отдельный линия лахпыт, олонны бытартылынын оқотулар болар. Кетелнедерге бии тох топливо бүгитинен тийихтияк. Onu tahanın bir plastik, horoq plastiktir, horoq demir ikisten ullarılan ile ikisten granula bolanlar ikisten toğa takıqtırın sök. Bu sana tutulu stansiyaga sürünen avtomatiske oburudovaniyalar ülelik tahtar du kihili temiye var boludu. Bir hitin ne bulağına как раз tarifi kıçı tahtamıd. Üksün avtomatizirovanı oburudovaniyaları lahat proyekte kildi bit. Bir etini atın doydularga Rusya'ya gir atın zavodları elbette kari büpüt, kör büpüt. Olihin bir bugünkü proyekt bitigar bulana ol ükse avtomatizira vannay. Ol bulagana kehi ületin ağa yatıgıttağ. Onna kaçtota ol eti nardır kaçtota topsu ulaxan. O doğtağ buluqtağ. Kaçtota üşöy buluqtağ. Дәвонатын эге үләгәтен чәпчетәргә җогыскай коракка бу бөгө сагы Джон Бейтә нардан Мусаннай бактерга угарга анаммыт бу контейнердәре элбети үләтә энегедин барыды. Эти булагына сөптәх вопрос беге билер битнен өйдүр битнен эти раздельный сбор ден начал это кади. Раздельный сбор бар боллыгына вторичный сырьё вот качество-то он на объёма альбихтяхте. То один табор стоит дека так кумаганы картону там темири бартан арынан до тугунан до краскынан до колоро бартан бирге барактакка
уже качеством льтен хорого уже вторично то и кистен эргибекке полигон говоренся. Олим блана тостоспа би бастыкы этапка влагана инчагай или мокрые у нас сухие ден. Куранах тен арарих потом надо. Хотя бы олон танцалых потом надо. Чоны би блана вторично серьёго барыхтах. Переработка габарихтах сырьё вот марайдан макка, инчебекке, арьёнын сыбан макка, инкеллэгэнэ элбэх сырьё таккэнсэп, очагэнэ бей полигон мутгар нагурска такэтчан полигон мут эрсоларга үлэлэнсэп. Дэвэнэтон жону долгутар боппурос холоварабы станция үлэгэ кийдэгэнэ, бэгэ сагы хомуюга тарып үддё соға дэн эйдаллар. Итинэ эхэгэ бэхаран тэпсэхэту. Антон бей бүйүн көрүүтүнөн Жакутская коракка каста тарелка бар. Ол вторичный сырьёттан булагына тох товарын урур. Тротуарына плиткадан урулар. Өссө ол барас тохтур материалдарын урулар. Ону таһынан хорох бүгүнкү күнгө хорох вторичный сырьёт картонный кондуктор булагына атын регионторго бара турулар. Билген булагына колора эти твёрдо коммунальные отходы биха келбит сортировкалана тагыстагына качество төрдүр она туга аксанал бир жочогуна ол переработканан жарыктан ачылар мощностторун улатындарын жашыдыкүлүлүк такты билген булакендер уже начало такое места образования отходов, тен мусорный бак, тагер собственник тар, магазинар, муниут картонары, материалы, не комилдар, он тут на расход так полор. Бег арарлы бутин кенне бу туга так сыхта, он на туган улыбат бегу кайда ханна карайкты. А туган улыбат бег пит же. Биха билген ити тох курековой погрузчик тем бар. Он специальный контейнер дарга, хабылах контейнер дарга тенелен саңа тутулут. Эми бетин кэтэ тэнгэ кирэхтэх полигонга 75 километрге инчан көмүллүхтэ. Владимир Владимирович, бехитилар бэдэ хоридавыктэр мақтанабыд. Бахиулар. Быйыл қағаңы дағыны сылардағы республика үрдінен үтімен әлбәк үйрақ күйіта капиталына үрімеңге өсі үйрақ жылы бүтен еніттен бар бұттара. Ол күрдік уапсай 200-тен тақса осколаға саңарды үлі табаратурар, ол егер Жокускайға 33 нөмірдегі осколаға үлі көстергер. Бұл күйі 30 сылағата тұтылу бұтар әрі нар бұстақ үрімеңірі болара. Онтон білген федеральны үйбілігін сотығар олықтақтық оңғылан әрір. Үлі қамытын коллегам Екатерина Мосова білісті. 33 нөмірдегі осколаны істері тастыры саңардан берәрі основы тәрілді ғымайыттан үліға түйіммет. Бүгінгі үрімен үзгіммет бейре бүтен, ерже екі бірге де тұрата бінер. Бұл алаттар кабинеттар саңа аңларын тұрарары мәреди-мәреди бұғалар. Ол бұғығар бастықы екіз әтәстерге мас арамалақ үстекілі түніктері ұғыланылан пластик оңғылақтары олырды бұттар. Бир улахан үлі спортивный салаларға әбіт. Әрчілдер жарықтанар икі сир муастатын көтірен, сеннегес бұрус мастары ұтсары қол бұлдар. Ұшталар бастан әрехіне тәлгеттер әрі ғынан баран, қалтарқай тіраға суық болу ден мағынан оңытырарға сөбіліс біттер. Икі залақ бұ тоғыз алтын бұ бастан тұрантын патологын істенілерін штукатуркалабыттары, бұрыс тұрлардың нұрыттан бұл үлі еделдер. Құта тұтылуғаттан лұры батақ мұста бұл. Олеген білі қараттық терема арабар бұтынген көндірір сұлтынтын бұл. Аңа мұстан ұрғы бар мұпыт. Маннық капиталны үрімен үйрақ қығытығар федеральный сүйбердәйін түмінгінен ұйтылдар. Үбіләйіне бейін 3 миллионге тәңнәр арай ітідер сетімен ұларыты қапсы батақ. Смета докумон бірайық сеттағына иннекі өттігер ұлсығықтар. Оскола таскөстеуде әме тұпсарылар, оныға үйе ұттан үлелерге дейін әргетчі кірелестері тұраралар. Фасады оны сағалап бұд, 10 күн құнық болды. Лисаны бардың вокруг здания тұрарды бұд. Патсистематын сайық жауд.
Сүрбәтші бұрыған па систематы уже салын тұрар. Оны фиброцеменді плитанын апшывқылы ұт по па систематын үдіні. Ол кәне түніктерін атлифтерін сайауыт. Тас үліға сақы олаттыра түбігірелілер бүніне перенталіне кейінге үлілебіт болан үйіріяқтар әбіт. Белем тимірдері үгі әрейтелен үрдігер қаптағынлары ұраллар. Қаптағыны бәу қайбіт, оңыр ұт. Онына лисаны еті анам бар, бәтін тұқайыр, тұттарар. Онына стенеттен тұқайыр, ұғонник тұттарын кәйбіт. Оскола тағығар атында үлі барыға үйерақ күғатын таас атақтырын бұғынан, кімді сылдебатын кәлбәдін барбатын дейін сиекке тардан бүйлі өқтірем. Жия анынан тұмны аргылбатын тұғығар сылас материалынан үлі өқтірем. Саңардылдар үлі бірәдігінен өссе 11 миллионге мебелі ұлан ағылы өқтіра, ұшталар иделерін тағымын үрдет өқтіре. Жекускай қорат 33 немердеғақ осколата келер үйрақшылығар 30 сыла туалар. Бүкімегер білден тұран бұстақ өріменнен біте олғынан бұран маңлық, ұлаханлық, оңғылы саңардылы әлік. Онын отыйын сүйбекінігер ұлахан капиталіне өрімен бүті өқтеғақ, отчауына же оскола саңардылыға уанна білден тұран сырдыға. Екатерина Мосова, Владимир Павлов, Жекускай. Салғы Кылғас реклама тоқты бұд. Күнтен күн береді мүктір жағар керебет. Республиканы ғағынан қатшы көқтөліңі қолбону бұ бапыруғы Газпром кампанияны күтті республика салықтата Петербурдағы форумына жүлесті. Өріттер 2-тенші үрбе 5 ылғы дере сақасырын ғағынан қатшы программа қамытын үрдістілер. Чуалан Сибир күйе ғаз ұтаға ағар соғыру ориендергер үрбе нәлі көқтөліңі қолбонуқтақ. Антон, 2-тенші үрбе 5-30 сылларға әбі 9 нәхелек бұ программа қабылдың сөбі сабағылана. Обсудили возможность газификации, даже не возможность, а планы, да, в этом году начать газификацию 4 поселений вдоль силы Сибири. Это Бичинча, Мурия Ленского района, Енгра, Чульман, Нерюнгринского района. Здесь уже начинаются конкурсы компании. Я напомню, что на Питерском газовом форуме в прошлом году компания подтвердила, что готова эти затраты взять на себя. Это значительный объем средств, которые наша республика смогла сэкономить благодаря вот таким вот встречам руководителя нашей республики и руководителя газовой компании. Антон, 2-тенші үрбе 5 ылғы дере республика бары ұлығын кейінігер түрген интернет бар болуға, Илдархан Сыпыраны сайынырыға себәскі онына массовай коммуникацияға дойду министері Максут Шадаева күтті көрсетігер бұ бары ек сүрінместен ұлда. Салғы регионға Сыпыраннан экономиканы сайынырыны электронны өңіні келдері себәс аптическай волоконы әлінетін тұту вопростарын еңен тоңын кәпсеттілер. Білі көратығар 205 ғыл жеуат тұттарғаннан саңа сер ұчастығын ұлда. Әлбе ғолу жекергеттері оның бәліеттері үйіртос қол үйтінен саңа төлбаға сері үлерділер білігін әместетігер ұот көз оңы ұғытта ғастаған скемата шош ұлдан сотору көмінен бұт өлбаға саңа желер жәнде еқтірі. Анна Васильева салғыр. Сударства Әлбақ оғылуақ ғылы өйір араз бірғырамалары олыққа кейрен Джон Джие ұот тұтталарығар жоғыннақ көмі болар. Ол күрдік бүкіндерге бүлі көратығар 205 ғыл олырыр же тұттарға сер ұлла. Олыр істерігер өз оғылуақ Вороновтар жекерген. Участық ұлғығыз аяққа бұтын күрі ол бұт. Бір өтін күтті қомуенді көменің қомуесен бербіп бет, ола бәтір әтті ғылықтан ұрттыға де. Же тұттар кейетін бір бұлын өте. Тон қайда қатынарынан бұ, түйгілің жегінен үтін үсоғылуақ үлгі үлің жегі бастары бұл. Әлбәк оғылат жекергені тәңі дұрубелергер қатшықтағы жоңы әме болғымты ұрылдар. Ол күрдік бұ сүрігі бейін түйет имбелит жон бәе баз білер ұхай баланан оларыр ұслубетін тұпсарар күқтанына. Білген даған өші әлбәк кейі өчарып көтірар, оны бейі түхі қылларынан түңеті тарғата хаты жағы тұқтар бұдын. Сидер бетен. Эти тунгати люди участок тарга пока блигин бихи руктах двага частично вот кирхаджар, и сулусага был вот кирхтах, он на газификация проега он гуллахаджар. Он не на тура двага полностью вот, он на газ кирбита, он на ми, альба хоголахтарна, он на имбелиттарна на убиттара. Сир тунгати любит сана тюльбелергер блигин инфраструктура сайдытыгар үле барыға. Ол күрді күн бүгін уоту келдеріге үле барар етенне ғастағынға бірайек оңғылар. Анна Васильева, Никитик Олесов, Саха телевидение, да, Билли.
Jakuskayga olimpiyska чемпион, Россия Европа каздатыгуллах чемпиона, Республика көңіл түстуга сүбелі тренера Хаджимурат Гасалов келен саха серин сүймердир команда Россия чемпионатыгар төбелемнерин бөгістер турптарын сыналата. Санатабын келеріне дейлі біде егер бәсейін ұй, бәсейін хүйбәті өт үлбалты күндергер тыва кызыл коратыгар көңіл түстуга Россия чемпионаты болары турар. Ondan an Хаджимурат күріқті әбіріқті атлеттері күтті көрісті сүйбама берді бәлемдерін көрді. Тейлі кәлір материалға көрі. Триумф спорт кейінгер күріқті еген ұмыт жарықтар түміктенелдері бұ көлін бөғістер өссі жаныңылар. Бастан ұтас үйрелілер, әтихан әтчейлер, бұлчыңлары немітелілер, тұрыққа кейлелілер. Ол кәнне тұсту нюмаларын, албастарын қатылан, ұтарыта күйен көрсөлілер. Күйістер жарық сағыланар. Кытта ачыла бары характер уаттамытын кейі тұта бәлейтір. Спортсменнан жарық кәтері тұқа ұрта үлелейлерін, бәлемнері үчігейін, күйіз оғыттүнін әбілді біттерін, спортимнай тағымлары топсуғытын Хаджимурат Гасалов тұға қолуыр. Тұрнақ нұмақ бол бұтпағыз, саға қамандадың кытта тәңгі жарық танара, сөйбамы берері Улахан көңілі үркіз. На сегодняшний день видим, что они и психологически уже нет такого там сомнения и скованности. Поэтому на схватках, по крайней мере, они показали и показывают борьбу. Они не стоят, это самое главное, не ждут, а работают первым номером, что важно именно в борьбе. Самое главное, я думаю, здесь уже психологический фактор, чтобы ту подготовку, которую они проделали, ту форму, которую они оптимальную набрали, вот это остается показать на чемпионате, к которому мы готовимся. Сүймердеми команда бүйнен алдан коракка тиен, бары бир сомога болан жарыктан мыттары. Опыттағы тренердер тосту ұмпығын, чымпығын, немаларын көрдерін чочуен берелдер. Оны тәне команда бірағы әттерін қанларын елбиен дұру ұяларын көрі. Белігіне тұрғына спортсменлер бары түнен білімдер. Белігін қалбыт білемеға өссі көңілін техникаларын чочу ұяқтары, алғастарын бөәр ұяқтары. Табылығын ғамай әпетнәтлях күріқті болар, қолға бейтті боламын күріқті. Табылығын қылығылан білімдерін көрді өт, онына бұл күріқті емте үш этап бұл асты өт, ол бейді этап үшті үшкілі нәлі болар өте. Республика чейін көмішкі уапсайы хүйбалтты бәғос ағыз яғаңы күттіңі ұлықтыры. Улахан әрәлбі оған сәтті, онына сәтті оң келелі ақ бәғос төргі. Маны тағының саңа аттар Улахан яғаңы сүйсі бәбес келеға көбергі тақсалылары бұланынанар. Бәберіс яғылаға көтеқпөт қызылға, уапсайы хүйбет өті ол күстуға, қайрын қамандадыдд Бүйен сеттіға 6-11-ге, 6-11-ске, 7-10, 7-14, 7-19, 9-12, 10-13-15-ске. Тұва қызыл қоратығар көңіл тұстуға Россия чемпионатын көбіруген бұғыстер бүт сұты керсейіне, қырығы ғабай бірақсығыны, төлінне қапсығыны көрдер үйіқтер еген әрені бет. Алексей Степанов, Жолы Сенді Кентеп, Сағат Елебинеті, Жокускай. Усалдан келбейер кейінгер бұрғонғы сақасерін нұруттырын спартагиадатын тәрәхіне ақтық үйтігі үлі күн ақсын тәтемірен ер. Қолы бұр білген мұндабы бөлігер спартиына салаңы ұлын тұтаачылар үлі күн үгенгер сылдалар. Иккет әсті орағай спорт олық үрдебілі программанна строй технология тәрілті проекттан үкітінші жүйбе сылға тас ұқылаты түшпіді. Ол кәмтен ұла сақа строй үкітінші кі қачықтамы депетінсі ақтарілті илен сағылан тұта сылдар. Біліңгі тұрғын мұндабы спортивіне салатығар туық лабораторарын туғынан беге ұлыста корреспондент Сағалың ұғылды тұрар. Әтенде бұр әйегінен бұнда боқсалығар бұмбос тұтылдықтақ. Білінгі кәмге спорт бұрағы егер 6 біргәді тәңінен үледей сілдер. Бұя қылан әттонша үлігейт үйінен тағынан тәңінен үледей сілдер. Төс өттігер афтаста яңқа ұғылдар. Білінгі тұрғынан үс өттін чөсіген топсарын ұғыруға Бұл мұны түміктәтілер әрі соң ұзылын тардың керен барықтыра. Құрдық әлбақ қалғаны білген төсеттін топсарын ұғыруға көрсөлдіп, тұғай етерген бұрған мұндағы бөліктерінен бұл әзелі тұқары күн айы ардық күйер.
Ondan bu sotorka menen kin korakka mas wrestlinga 400 andı di çempionata ıtılla kürektege hülbe bez dojuttad 200 biller köster manjınlar ondan sana attır kön körçöktere. Ondan an sana metal kempilegin John Serge Jülüger tahardılar. Bu ilgi metal uratıta olonkoğu orta doyduğunu arangatçılı sir doydu barga bayan seriden kördürer al duk mas bıhıtnan onğullu bud. Metal Asya, Avrupa, Afrika, Avustralya, Avustralya, Amerika doyduların oyulur 5 alala. Bu oyulahan doyduları bir somoğa oğurur öydübüllah, kabayar orta tugar mancınlılar gün körçüyülerin çoşuyun kildediler. Begini oluş verdiler bu bar kaçaktan kurtanmakka andoyduttan olsayı 200 tattan taksa spasibin gelen kıtınılınlara. Bilir bir kurduk olsayı bihigi bu sakat örüt körüngün master dihitinden andoyduğa bihin iki gösterisi zarıktanlar utum nahtık. Ondan hürbe bir stüdyota bu kürakta heyçelerin belirin madına ıtanlar gün körüğünü rektiler. Nedeleti müktere bu kurduk. Sakasir informasyonu birilerin kün asın Saka Kudur'u hitlere kampanya kanalı gar. Onu sırga sosyal sitimlerge YouTube kanalı gar. Onu anal internet sığırları gar. Kiren doları sehli karı kutunca. Çekin çepdik sildin. Görsü kaderi.